Балалар, бүгін біз қазақ тілі пәнінен ана тілім ардағым, сөйлеу мәдениеті тақырыбын жалғастыратын боламыз. Бүгінгі сабақта сендер белгілі бір тақырып аясында әңгімелесуге, сөйлемдерді дұрыс құруға, мәдениетті сөйлеуге үйренесіңдер. Балалар, сөйлеу мәдениеті дегеніміз не? Сөйлеу мәдениеті деп қазақ тілін дұрыс және орынды қолдануды айтады. Ата-анаң, мұғалім мен құрбыларыңмен сөйлескенде сөзді дұрыс, орынды қолдану керек. Өз ана тілінде де, басқа тілде де дұрыс сөйлеу адамның қаншалықты мәдениетті екенін көрсететінін жадымыздан шығармайық. Енді оқулығымыздағы 20-шы тапсырмадағы ана тілі дегенді қалай түсінесің? Сұрағыңа өздерің сияқты балалардың берген жауаптарын оқып көрейікші. Сабыр есімді оқушы, менің ойымша, ана тілін білу адамның ең үлкен парызы. Себебі адам тілсіз ешқашан араласа алмайды. Тіл болмаса, олар бірін-бірі түсіне алмас еді. Ана тілі адамның бойына ана сүтімен бірге енеді. Ана әлдиі арқылы тіл үйренеміз. Сондықтан оны ана тілі деп атаған. Тілді де өз анаң секілді құрметтеу керек деген пікір қалдырған екен. Ал Күләш есімді оқушы, мен ана тілі дегенді анамдай қымбат, асыл дүние деп түсінемін. Сол себепті ана тілімізді құрметтеуіміз қажет. Ерлан есімді оқушы былай деп пікір қалдырған екен. Менің ана тілім қазақ тілі. Қазақ халқы өте батыр, жауынгер халық. Ата-бабаларымыз жаудан елі мен жерін қорғады. Қазақ елі өз тілінің жойылмауы үшін де күресті. Сондықтан тілді дұрыс түсініп, әрдайым өз тілінде жақсы сөйлеу үшін кітапты көп оқуы керек дейді. Сымбат есімді оқушы, біз дүниеге келгеннен бастап, анамыздың балапаным, айналайын деген сөздерін естіп келеміз. Сол себепті бұл қасиетті тілді ана тілі деп атап, оны бәрінен бұрын үйреніп, бәрінен бұрын білетін боламыз деген пікір қалдырған екен. Ал енді сендерге тапсырма. Осы оқушылардың пікірін тыңдап, сен де өз пікіріңді жазбаша білдір. Пікір жазу барысында мына дескрипторға назар аудар. Пікірді тақырыпқа сай жазады. Сөйлемдерді дұрыс байланыстырады. Көркем сөздерді қолданады. Орфографиялық, каллиграфиялық талапқа сай жазады. Яғни, тапсырманы орындау барысында әдемі, көркем, қатесіз жазуға тырысамыз. Тапсырмаларды орындап болған соң маған жібереміз. Іске сәт!